Қазақ шоу-бизнесіне келгелі бір жылдың шамасы болған Аю Мелік қыздар енді Орда тобының «Қағаз кеме» әнін орындап жүр. Бойжеткендер 10 жыл бұрын хит болған ең үздік бойз-бендтің туындысын рұқсатсыз емденіп алған көрінеді. Дело в том, что у группы Орда тоже мой бывший подопечный в прошлом. Вот. И когда-то я хотела с этими ребятами снимать клип на эту песню, она мне очень нравится. Это песня Ербулата Бедельхана, одного из участников группы. Вот. Но так как ребята уже как бы подросли и поют сейчас более взрослую музыку, скажем так, эта песня, она у них осталась, скажем так, в загашнике. Поэтому, созвонившись с Ербулатом, я приобрела эту песню. Вот, я у него купила, у нас существует с ним авторский договор, по которому он отдал мне не исключительные права на исполнение этой песни. Жалпы бұрын Outlandish әйгілі Aisha әнін Five Boys бэнді Queen тобының We Will Be Rock You туындыларын жаңартып қайта орындаған болатын. Әлемдік шоу-бизнесте бұл секілді жаңартулар орын алатыны анық. Ал қазақ еліне бұл тосын жайт. Батыстан үлгі алатын Аюми тобы жай ғана қағаз кеме әнінің кавер нұсқасын ұсынып отырғаны анық. Халықтың бәрі біледі, бұл біздің өнер жолындағы ағаларымыз Орда тобының әні болатын. Кейіннен бұл ән бізге ұнап, бізге бұл әнді мамамыз Алуа Қонарова сатып алып берді. Қазір бұл әнді өзіміз орындап жүрміз. Және халықтың көңілінен шығып жатқан сияқты. Өнер адамы халық үмітін ақтау үшін не істемейді? Қазіргі таңда қыздар болашаққа үлкен қадамдар жасап, балалықпен қош айтысу үстінде. Қағаз кеме әні де осы жайында. Эта песня очень подходит именно девочкам по содержанию, по она нежная, она очень мелодичная, она очень красивая. Жалпы Алуа ханым ашық адам екендігін көрсетіп, әннің бағасын да құпияда ұстамады. Стандартная цена $3000 стоит одна мелодия, просто мелодия, без аранжировки, без студии звукозаписи. То есть под ключ эта песня встала почти в $5000. Осынша шығынға шыраған Алуа ханым еш өкінбейді. Өйткені бизнесті бес саусағындай білетін продюсер не ексе соны оратынын жақсы біледі.